Ассалаумағалейкум достар. Бұл шығарышта мына ошол алдыңыздағы көріп тұрған жол танымас унааларын көрсөтөбүз. Бүгүнкү күндөрү канча болуп жатат? Бүгүн 2020 жылдын 19 февралы, авторынок, Бишкек, Риом, Уна базары. Toyota Highlander жылы 2013, 134 пробег, объем 3.5, расход шаар ичинде 8.4, трассада 13.5 дейт. Басы $23.500, номери Lexus RX 350 жылы 2010, 77.500 км жүргөн пробег, объем 3.5, $18.500, номери 0222 77 70 77. GX 470, 187 пробег, жылы 2008, объем 4.7 автомат, $25.000, номери 007 68 27 52. GX 470, жылы 2005, объем 4.7, $17.300, газ, бензин, номери 0777 38 38 48. Toyota 4Runner жылы 2006, объем 4, $17.800, 078 50 55 55. Range Rover жылы 2009, объем 4.4, срочно дейт, $16.800, номери 0706 305 605. GX 460, жылы 2015, объем 4.6, $50.000, идеальное состояние дейт, номери 2 номер бар экен, 0702 11 88 88. GX 470, жылы 2003, объем 4.7, газ, бензин, $17.500, 0750 49 04. Lexus LX 570, срочно сатылат, жылы 2008, газ, бензин, басы $28.000, номери 559 22 00 09. Range Rover жылы 2008, 149 пробег, объем 4.2, расход 10-14, срочно дейт, 11.000, басы $11.100, номери 0707 81 19 84. Кара түстө 4Runner жылы 2008, объем 4,
штат Калифорния деп. 190 пробег, $19,000, 0,3 77 66 01. Toyota Land Cruiser жылы 2014, объем 4 айлық автомат, 65,000 км жүріп тұр. Пробег состояниесі идеал дейді. Басы $45,000, номері 554 56 76 57. Жол таңдамас Toyota Land Cruiser 80 жылы 96, объем 4.2, дизель, без турбина, коробка механика, $12,000, номері 551 33 12 95. Toyota Land Cruiser 105 жылы 2000, объем 4.5, газ, бензин, коробка механика, 5 ступка, $16,000, номері 075 33 12 95. Toyota Highlander номері транзит номері Краснодардан келіп тұр. 121 пробег, идеальное состояние. Газ, бензин, монитор бар, задний камера, басы $23,400, номері 0779 31 11 15. Қара түсті Land Cruiser 200, 143 пробег, жылы 2007, объем 4.7, $26,500, номері 0787 79 00. Lexus GX 470, жылы 2005-2006, газ, бензин, $21,500, номері 074 07 97 37. Toyota Land Cruiser белый жемчуг, жылы 2013, 2.7, автомат, $29,000. Телефон номері Toyota Land Cruiser 100, жылы 2004, объем 4.7, газ, бензин, $18,500, 075 53 19 63. Lexus LX 570, 123 пробег, жылы 2011, объем 5.7, автомат. В идеальном состоянии, $33,300, номері 553 16, қалғаны 0. Toyota RAV4 транзит номерді Россиядан келіп тұр. 98 пробег, жылы 2006, 2 объем,
Отличное состояние деді. 10.500 доллар. 0706 44 84 84. Mercedes-Benz GL 500 жылы 2007 5.5 автомат. 16.000 доллар. 0708 63 64 62. Toyota Land Cruiser 100 жылы 2013, объем 4.7, газ, бензин, без вложения. 16.400 доллар. Номері 504 12 50 07. Lexus RX 350 62.000 километр жүрген, жылы 2013, коробка автомат, объем 3.5, расход жүзіне 13-14 деді. Идеальное состояние. Басы 28.500 доллар. Номері 0772 21 36 31. Салонны көріңіздер, салон. Жаңы келген автолардың салоны өте өзгеше. Мына жерде чехолдарда, урылдың чехолда өзгеше екен. Нутирол, черный кожаный салон, подогрев сиденья, электростеклоподъемник. Бұларда албетте барында болады. Электробагаж, автоматически açып жабылады. Осында задний камера бар. Азыр болушыны білеміз. Болушы достар, егер реальный клиент болсаңыздар, келісімді түрде сөйлесеміз дейді. Номерде чалып сөйлесіп көріңіздер. Достар, мына ушинтип биздин бүгүнкү бул базарыбыз аягына соңуна чыгууда. Эгер сиздерге биздин бул чыгарышыбыз жаккан болсо, анда сөзсүз түрдө лайк басып коюңуздар. Кайсы унааларды тарталы, ошол боюнча дагы комментарий калтырсаңыздар, суроолоруңуздарды көрүп, кийинки чыгарышта тартканга аракет кылабыз. Көрүшкөнчө.